Түркістан облысы мен Шымкентте шөп бағасы шарықтап кетті. Алдыңғы жылдары 300-400 теңгеден аспайтын сығымдалған бір мума мал азығы биыл 1000 теңгеден асып кеткен. Салдарынан соңғы уақытта аймақта мал бағасы төмендеп, шаруалар шығынға батуда. Өйткені қорасындағы қарасын жаяйын десе шөп жоқ, сатайын десе баға төмен. Ал әкімдік ешқандай көмек жоғын ашық айтып отыр. Шаруалар мұңын тыңдап қайтқан Мақсұт Жарылқасын тарқатады. Шымкенттегі мал базары қазір төрт түлікке толы, бірақ өтіп жатқаны аз, баға төмен. Шаруалардың айтуынша, малдың арзандауына шөптің құны шарықтауы себеп. Өйткені шөп қымбат болса, мал шығынын ақтамайды. Шөптен қысылып малын сатып жатқан шаруаның бірі Султан. Ол бүгін майда тұяқ малының қозыларын бөліп әкелген. Ондағы ойы төлін сатып қойларын аман алып қалу. Қырда жүрген қойлардың күйі жоқ. Қозыларын амалжық сатып отырмыз. Жылда 40-45-ін сататын дек, жетілдіріп барып. Қазір амалжық майдасы бар, мәресін бәрін сатып отырмыз. Өйткені оны сатпасақ, қой жәндегідей азып, қыстың күні шөп жоқ, жем жоқ, құлайды амалжық. Өлтіріп алғанша сатып отырмыз. Негізінде биыл шөптен қатты қысылған аймақтың оңтүстігіндегі шаруалар себебі қазірдің өзінде Шардара, Келес, Жетісай және Мақтаарал аудандарындағы жайылымдардың шаңы шығып жатыр. Есесіне шөп бағасы күн санап өсуде. Тіпті биылғы баға былтырғыдан екі есеге жоғары. Былтыр 400-ден басталған, бірінші орын 400-ден басталған. Биыл енді сразу 650-700-ден басталып кетті да, бірінші орын. Күнде 50 теңге қосып жүріп отырмын сондай ғой. Талас болып отыр ғой, жұмысқа ошым. Барып, алдын ала заклад беріп аласың. 700-800 теңге ол шөптің басындағы баға, ал ол шаруаларға жеткенше 1000 теңгеден асып кетеді. Себебі соңғы уақытта аймақта шөпті сығымдаушылар, тасымалдаушылар барлығы бағаны қымбаттатып жіберген. Шаруалар шөп құнының алдағы уақытта әлде қымбаттауы мүмкін екенін айтып отыр. Егер олай болса, шаруалар шашедектен шығынға батады. Мұны әкімдік мамандары да мойындап отыр, бірақ қолдан келер қайран жоқ дейді. Бұған ешқандай қолдау шаралар көрсетілмеген, мемлекеттік қолдау. Шаруаларға көмек жоқ, қысқаша айтқанда. Мемлекеттік қолдау жөніндегі тыңайтқышына қолдау бар, басқа қолдау жоқ. Статистикаға сүйенсек, Түркістан облысында төрт түліктің саны 6 миллионнан асқан, ал ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер көлемі 612 мың гектар. 150-ден астам елді мекен маңында тіпті мал жаятын орын жоқ. Оның үстіне биылғы қуаңшылық жығылғанға жұдырық болды. Енді шаруалар кімнен көмек сұрарын білмей отыр. Мақсұт Жарылқасын, Гүлмар Жамалдадос, жаңалықтар.